раздаете? А перчатки тоже вместе раздаете или как? Или только работникам? По желанию, да? А маски постоянно раздаете? Маски постоянно. Бүгін Алатау ауданы әкімінің орынбасары бастаған бақылау тобы жұмыс істеп тұрған ашық базарларда санитарлық талаптардың қалай орындалып жатқанын тексеруге шықты. Киім-кешек сататын мына сауда нүктесінде базар әкімшілігінің тазалық шараларына үлкен жауапкершілікпен қарайтыны байқалады. Келушілердің әрқайсы арнайы туннелден өтіп, бетпердесіз жүргендерге жеке қорғаныш құралдары үлестіріледі. Базардың іші күнделікті осылайша екі рет дезинфекцияланады, ал ішке кірген автокөліктерді дезинфекторлар міндетті түрде залалсыздандырады. Сатушылар өздеріне тиесілі аумаққа ара қашықтық сақталу керек туралы хабарламалар іліп, қажетті антисептик қолғап маскаларын алып қойған. Олар соңғы кезде адам саны азайса да, бутиктерді күнде жуып тазалаймыз дейді. А дезинфекцию қанша күнде жасайсыздар? Делаете дезинфекцию? Қай өзің дезинфекциялайды? Әйтсе де әкімдік өкілдері мен санитария мамандары кәсіпкерлерге мынадай ескерту жасады. Өжет рынында болдық. Ол жерде норманың бәрі негізі толық орындалып жатыр десек болады. Жаңағы замечаниялар болды. Урналар масканы тастайтын, қолданылған маскалерді салатын жәшіктер болмағандықтан ондай замечания берілді. Күнделікті мынау масочный режим дейміз. Өзін жаңағы арақашықтығын сақтау сол бойынша күнделікті жұмыс жасалынып отыр. Ал мына базарда келген әрбір машина дезинфекциядан өткен соң ғана ішке кіруі тиіс еді. Бірақ құрылыс заттарын саудалайтын бұл орында талаптар бірде сақталса, енді бірде немқұрайлы орындалатын сыңайлы. Екі машина жаңа кіріп кетті, біз алдымызша. Жуылған да жоқ, адамның температурасы өлшенген де жоқ. Базар сатушылары бутиктердің ішін 2-3 сағат сайын жуып, сүртіп отырамыз деген еді. Бірақ нақты немен қалай тазалайтынын көрсете алмады. Аталған олқылықтар базар басшылығына ескертілді. Түзелмеген жағдайда кәсіпкерлерге айыппұл төлеуге тура келеді. Ал жазаның бұл түріне бағынбағандардың жұмысы уақытша тоқтатылады. Жеке кәсіпкерлердің барлықтары маскамен жүреді. Жұмыс уақытында перчатка киеді. Мына бутиктердің ішін дейді, 2 сағат, 3 сағат сайын деп айтып тұр. Оны негізі жасалып жатыр бізде. Ертең қадағалаймыз. Жалпы Алатау ауданында карантин режиміне байланысты 5 сауда орталығы мен 4 сауда үйі жабылған. Тек ашық кеңістікте істейтін 8 базар жұмысын жалғастырып жатыр. Мамандардың айтуынша, демалыс күндеріне қарамастан ауданда құрылған 12 мониторингтік топ күнделікті адам көп жиналатын орындарға ашық базарлар мен кәсіпкерлік нысандарға тексеріс жүргізеді. Назгүл Еркін, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.